Тарихшы ғалым Әлке Марғұлан тас бетіндегі белгілер Қазақ сахарасындағы мәдениеттің жарқын бір түрі дейді. Расында таңбалы тас тарихымыздың бір парағаны емес. Сол замандағы халықтың мәдениеті, сал санасынан айқын хабар беретін жәдігерлер. Кең байтақ Қазақстанның әр өңірінде әр ғасырда тас бетіне салынған арпа өзен таңбалы тастары, баянжүрік суреттері, ақбауыр үңгірі, қаратау шимайлы тастары, қойбағар таңбалы тасы және іле өзені аймағындағы таңбалы тас деген әйгілі орындары бар. Олар зерттеліп, арнайы мемлекеттің қорғауына алынған. Десе де, еліміздің тау тасында әлі де зерттелмеген, әркім біле бермейтін белгілер бар. Солардың бірі Сарқан ауданында. Жетісу облысының Сарқан ауданына қарасты Екаша ауылының маңында адам аяғы баспаған таңбалы тастардың барын есте сала жолға шықтық. Бұл белгілерді алғаш болып қырда мал бағып жүрген ауыл тұрғыны көрген екен. Қазір тастағы суреттер жайында маңайдағы ауыл адамдар тегіс біледі. Бізде сол азаматтардан естіп білдік. Белгілер ауылдан біршама алыстау екен. Көлікпен жету мүмкін емес. Біраз жер жылқымен жүрсек, әрмен қарай жаяу баруға тура келді. Зерттеуші ғалымдар бұл белгілер жайында әлі білмейді екен. Сондықтан бұл таңбаларды арнайы келіп талдау жүргізіп жатқан жан жоқ. Тек ауылдағы тарих пәнінің мұғалімі ауыл тұрғындарынан ести сала келген екен. Ол мұнда жиі ат басын бұрып тұрады. Бірде тарихи таңбаларды оқушыларға көрсету, таныстыру үшін келсе, бірде өзінше зерттеу жүргізу үшін келеді. Тарихтан сабақ бергендіктен оның жалпы петроглифтер жайында таным түсінігі бар. Сондықтан бұл жалпы қандай таңбалар, шамамен қай дәуірге жататынын топшылап айта алады. Осы жаңағы Сарқан ауданында болған Екаша ауылы өңірінде осы аймақта осы Марқатау петроглифтері бар және Ақбұлақ деген жоғары жақта оңтүстікке қарай. Сол жерде де бар, ол жерде Будданың бейнесі бейнеленген екен және Слушоқы деген тау бар, соның бөктерінде де осындай тастар бар. Мұндағы суреттерде көбіне жануарлар бейнеленген, яғни арқар, бұғы, қасқыр, тау төгенің суреті бар. Бұрынғы тас дәуірінде болсын, қазіргі кейбір Африканың жаңағы тайпаларында болсын, аңшылыққа шықпас бұрын адамдар сол аңның бейнесін, нақты бір аңның бейнесін, мысалы бұлан бола ма, жоқ арқар бола ма, жоқ тау теке бола ма, соны салып, соны сиқырлайды екен, соны айналып билеген екен. Сондай да бір дәстүр болуы мүмкін сол үшін де салынған деп ойлаймын, өйткені кейбір суреттер өте үлкен болып көлемде салынған екен. Сондай деп ойлаймын. Және бір жағынан бұны көрген білгендер, мысалы аңшылыққа шығып келген кісі бейнелеу үшін, көрсету үшін, мысалы келер ұрпаққа көрсету үшін, немесе өзінің руластарына көрсету үшін жаңағы бейнелерін салған деп ойлаймын. Таундағы бұрындары бұл 4000-5000 жыл бұрын салынған тастарда қазіргі таңда үгітіліп жатыр екен, мына қорым тасқа айналып бара жатыр. Бұл мысалы мынау бір бөлшегі, бұл жерде мына бұғы марал бейнеленген және мынау тау теке, одан кейін мынау ұсақ тау балалар лақтарын салған сияқты мына жерде. Сөйтіп бейнеленген. Ал мынау енді бұғы үлкен, өйткені мүйізі көп болып көрініп тұр. Тау текеге кішкене келін кіремейтін сияқты ма, әлде аяқталмаған ба, білмеймін мен. Солай сияқты. Мұнда адамдар ма? Бұл адамдар сияқты, адамдар. Адамдар сияқты. Бұл жаңа мен айтқан сиқырлау ғұрпын салған сияқты суретке. Өйткені мұның бәрін айналып жүр де, мына адамдар бүйтіп айналып жүр. Сонда ол кездегі сенім бойынша осындай малға, жануарға, жалпы соларға бір табынуды білдіре ме? Иә, табынуды білдіреді. Және мына жерде егер де осындай жаңағы жан жағын билеп суретін салса, немесе жаңағы суретін салып жан жағына билейтін болса, мына аңдар сиқырланып қалады және ұстаған кезде оңайырақ болады, тезірек түседі деп ойлаған, сондай сенім болған, сондықтан осындай суреттер салған. Табиғаттың өз заңы бар. Заман өткен сайын тау шөгіліп көшетіні мәлім. Соның салдары болар, мұндағы тастар төмен сырғып немесе құлап жатыр. Кейбірі жақсы сақталғанымен кейбірі үгіліп тұр. Аймақ арнайы мемлекет қорғауына алынбаған екен. Сондықтан жойылып кету қаупі бар деген мақсатпен бұл белгілер жайында тиісті мекемеге айттық.
дәл осындай петроглифтер облыстағы Панфилов ауданында да көп екен. Бұл өңірге де ат басын тіредік. Мұндағы өлкетанушылар мен тұрғындардың айтуы бойынша ырғалы саяхаттандық. Әуелде ешбір сурет таппадық. Бірнеше тауды аралағанымызбен жартас суреттерін кездестірмедік. Тек сай түбіндегі жатқалдан таңбаланған тастарды көрдік. Бір қарағанда араб қарпіне ұқсайтын. Енді бір қарағанда төте жазуға келетін сөздерді кездестірдік. Қандай мағынаға ие, қай ғасырға тиесілі екені беймәлім. Десе де маңайындағы суреттерге қарап тибет жазуы деп те өлкетанушылар топшылап отыр. Енді тарихты бір зерделесек, петроглифтегі бейнелерді салған сақтар сынды. Өткені жабайы аңдарды солар қашаған деген дерек бар. Ал астындағы жазулар үйсіндерге тиесілі болуы бек мүмкін. Олардың өз жазуы болғанын Қытай жазбаларынан кездестіруге болады екен. Біздің заманымыздан бұрынғы 1-2 ғасырларда солтүстігі Балқаштан біздің өңірді қосалғанда оңтүстігі Ыстықкөлге дейінгі аймақты үйсінелі мекен деген еді ғой. Сол кезеңдегі Қытай саяхатшыларының тарихи мәліметтері бойынша үйсіндердің мемлекет басшысы Күнби, Куньмо, астанасы Шығу қаласы, яғни Чигучен, қазақша Қызыл Аңғар. Түтін саны 120 мың, адам саны 630 мың, әскері 188 800. Демек, бұл елдің өзіндік мемлекеті, тілі, ордасы, жазуы болды деген сөз. Ол бұл мәліметтердің бәрін аталмыш мемлекет ордасындағы арнайы құжаттардан алған. Неге десеңіз, бүкіл үйсін жерін аралап, мал жанын санап шығуға Қытай жиһанкезінің өмірінің жетпесін бәріміз де түсініп отырмыз. Сондай-ақ 70 мың иероглифтен тұратын Қытай жазуының тұңғыш рет қолданысқа түсуі қазақ елімен шекаралас аумақта іске асқанын тарихтан білеміз. Демек, бұл салада біздің көшпенді бабаларымыздың ықпалының болғанын жасырып қалу мүмкін емес, және де бұл жағдай көшпенділердің өзіндік жазу белгілері болғандығынан да хабар беріп тұр емес пе? Ал енді сол керекатасын тағы да жоғары қабаттан төмен деген сайын басқа да жазба түрлерін кездестіруге болады. Енді оны біз зерттеп зерделеп көрген кезде бұл енді осы қазақ даласында ислам өркениеті келуден бұрынғы миссионерлік ағымдардың қалдырған таңбалар деуге болады. Мына дәуірдікі немесе мына ұлтқа немесе мына бір діндік миссионерлерге тән деп айтуға болмайды. Оны біз нақтылап зерттеуіміз керек, салыстырмалы түрде қарауымыз керек. Және олардың қазіргі дейінгі ғалымдардың зерттеген, археологтардың ашқан, тіл мамандары нақтылаған ақиқаттарын бірлестіре отырып, бұны алдағы уақытта оның нақтылы сипатын ашамыз. Кезекті сапарымыз талды петроглифтеріне арналады. Іздеу барысында алдымен жолдың бойынан тастағы жазуды байқадық. Руна таңбасы екен. Міне қызық. Ана тілімізге аударып таң қалдық, таңдандық. Біз келесі петроглифтерді іздеу барысында мынаға ауыз жетіп келдік. Талды ауылы маңайындамыз. Бұл жерде бір жазу бар екен. Енді мамандар қажет аға өзіңіз айтып беріңізші, бұл қандай жазу? Жалпы қажет айта берсеңіз, сенің ауылың ғой. Енді мына жердегі бұл бір жаңағы түркі руникасы. Енді мен түркі руника алфавиті бойынша бұны түсіріп алғаннан кейін салыстырып көрдім, қазақ деген жазу екен. Енді кеше өздеріңіз болдыңыздар, Ұрғали сайдағы жазу, оның да құпиясы бар. Енді бұл да бір құпия болып тұр ша. Өйткені бұдан басқа мен бұл маңайдан жазу кездестірмедім, мүмкін көрмеген шығармын, бар шығар тағы жерде. Яғни мына біздің Жаркент, оның үстіне мына Талды ауылынан осылай түркі жазуының табылуы мен үшін енді үлкен жаңалық. Қажет аға, Жетісу өңірінен жалпы осындай жазумен кездестіре аламыз ба? Жетісу өңірінің жерінде бәрінде осындай жазулар бар. Жалпы Жетісу өңірінің бәрінде кезінде біз аралап шыққанбыз. Енді ана Ақсу, Сарқан жақта, ана Баян жүрек жақтағы енді көбін ерекеңде біледі, ерекеңде айтқан шығар. Мен Талдықорған маңындағы жерлердің бәрінде түркі жазуының осы нұсқалары сақталған. Бірақ олардың көбін оқуға мүмкін болмады. Өйткені мына тастардың осы толық сақталып тұр ғой. Кейбір бізге кездестірген тастардың бір жағы ұшып кеткен, бір жағы құлақпаған деген сияқты бір бөлігі бар, екінші бөлігі жоқ. Бір бөлігін оқисың, екінші бөлігін оқи алмайсың, нақты әлгі тұтас мазмұн шықпайды да. Бірақ оқисың. Енді мына таста мына қазақ деген жазу, қарасаң арасында міне былай да қазақ, былай да қазақ. Бұл жазулар сонда қай ғасырға тиесілі? Сонда руна жазуын қазақта қай кезде қолданды? Мұсылмандыққа дейінгі заманда қолданылған. Кейін мұсылман дініне енгеннен кейін бұл жазуға деген қажеттілік жойылды. Осыған байланысты ертеректе қолданылған.
біздің жыл санауымызға дейінгі сақ кезеңдеріне. Талды маңы құдды бір тарихқа тұнып тұр дермісіз. Тарихшылар тастардағы суретке қарап қай ғасырға тиесілі екенін бірден айтты. Қола ерте темір дәуіріне жататын бейнелерден байқаған екен. Бұл өңірге бізді бастап апарған Базархан аға бала күнінен мұндай суреттерді көп кездестіретін айтады. Тіпті жер астынан алтын табақтар мен тиындар адам сүйектерін көрген сәті жиі болған екен. Жалпы мен өзім сондай нәрсеге қызығатынмын бала кезімнен ше. Жаңағы тастарды көріп сондай. Әкем малшы болған. Сол әкемнің артынан атқа мініп тау тастарды аралап жүрген кездерде сол ойлайтынмын. Бұл неған жазулар, не суреттер бұл түсініксіз. Ол бала кезінде білмейсің ғой, неған сурет. Біреулер біз сияқты біреулер салып қойған ба деп ойлайсың. Ал былай ойлап қарасақ, ол атам заманына өзіміздің ата бабаларымыздың салып кеткен суреттер екен ғой. Бір тастарды да тапқан. Қол еңбегімен істейтін тастар бар ғой, жаңағы бұрынғы адам жағынан жаратылған кездегі тастар мекен, жаңағы дән үгітетін тастар. Жаңағы ортасында тесігі бар тас, мына қалиға музейге өткізіп бердім. Бала кезімде жүргенде біздің істейтін жерімізде молочный ферма деп айтады, сүт фермасы, сауын фермасы дейді. Сол жерде бір орыс кісі, жаңағы орыс кісі ол кезде мынандай траншея қазды. Траншея қазған кезде баламызға ойнап жаңағы траншеясына қарып түсіп қарағанда, сол кезде мына жаңағы ненің қазған ненің қайта тимей кеткен ғой, адамның бас сүйегі тура оның бетінен бір миллиметр тимей өтіп кеткен. Мынадай қалған жаңағы топырақта адамның бас сүйегі тұр, адамның басының жанында екі жілік тұр. Мынандай екі жілік бастың мына жағында кішкене құмыра тұр. Міне біз сол жерлерді мысалға археологтар зерттейтін болса, жердің астынан жаңағындай нәрселер көп табылған. Облысымызда осы сынды тарих парақтарынан сыр шертетін мекендерді аралап, тарихи орындар мен киелі жерлерді анықтайтын Жетісу киелі мекен атты экспедиция құрылған еді. Жетісу облысының тарихи мәдени мұраларды қорғау орталығы мен Жетісу өлкетану орталығының бірлескен жобасы 2 жылдан бері зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Нәтижесінде 25 нысан арнайы тізімге алынған екен. Мынау жартас бетіндегі жазулар болсын, жартас бетіндегі суреттер болсын, бұл 2-3 мың жылдық біздің ата бабаларымыз сақ дәуірі, үйсін дәуірі, қаңлы дәуірі кезіндегі, хон дәуіріндегі тарих. Бірақ қазіргі күнде бұл дүниелер қорғаусыз қалғаннан кейін бүлініп жатқаны бар, тас құлайды, тау көшеді деген сияқты, жауын шаяды, ауа райының әсері болады дегеннен көптеген тас бетіндегі жазбалар бүлініп жатыр. Біздің мақсатымыз осы тас бетіндегі жазбаларды, суреттерді қазіргі барын. Енді бұрын енді самашылықтар бастаған ғалымдар болды, олардың тізімге алынған нұсқалар, мысалы еш көрмес тауы, таң балтас дегендер, біздікі онда одан басқа, ол кезде тізімге алынбаған, суретке түсірілмеген, немесе зерттелмеген дүниелер. Біздің мақсатымыз дегеніміз соларды дәл қазіргі кезеңдегі толық атласын жасау мақсат. Біз петроглифтерді іздеп жүріп тағы бір құнды жәдігер таптық. Ол сақ обалары. Мұнда есіктен табылған алтын адам сынды ел басқарған немесе дәулетті жан жерленген болуы мүмкін. Өйткені обаның тастарымен көмілуі, айналасында ірілі ұсақты бейіттің болуы соны аңғартады. Тағы бір дәлел, сақ обалары тақсанмен кездеседі. Яғни 3-5-7 оба қатар жерленеді. Олар жер астынан өткел қазып, мәйітті тірі кезінде ұстаған затымен көмген. Мен енді бұл жерге 30 жыл тұрғандықтан көп жерлерді араладық, көрдік, осындай үйінділерді көрдік, тастардың жаңағы жазбашаларын көрдік. Содан енді маған қызығушылығым оянғаны, бұл не жазба, не қазба, не үйінді тас. Төбенің үстінде үйіліп жатқан тастарды мен де қызығушылық жасадым, бірақ оған мен қызық қоятын жаңағындай сіздер сияқты адам таппадым. Бүгінгі мамандар келіп отыр екен, мамандар келгеннен кейін бүгін шығарып соларды көрсетіп тексертіп отырмыз. Біз қазір Өсек өзенінің орта ағысындағы ежелгі арнасы болып табылатын түпкіл жағалауындағы сақ қорғандарда тұрмыз. Оның сақ қорғандары екенін білгеніміз биік, бетінде биік тастан қаланған биіктігі 3-4 метрге жететін қазір аласарған төбелерден білгі болады. Екіншіден жан-жан қоршаған екі қатарлы мингілер бар. Бұл ежелгі мингілердің, ол ежелгі адамдардың, күлге табуының кезеңіндегі адамдардың, бұл сақ патшалардың қорғаны ғана емес, бұл сол кездегі адамдардың табынатын бір ашық аспан астындағы
ғибадатқана қызметін атқарған. Төбесінен қарағанда шұңқырлардың болуы бір кезде тонылған болуы мүмкін. Ерекше қорғауға алып, бұларды қорғауға алу қажет. Иә, осындай киелі жерлер мемлекет қорғауына алынуы тиіс. Жолыққанның жолында кездескеннің көз алдында бірден көрінетін жәдігер сақталуы керек, әрі зерттелуі маңызды. Бәлкім бұл обалардың бірінде сақ патшасы, яки патшайымы болуы да мүмкін екенін ескерген жөн. Не де болса, тақтайша орнатылып, қоршалғаны құп болар еді. Бұл енді осындай табылған обалар, бұл қазіргі айтсам, бұл мемлекет тізімде жоқ обалар. Өйткені бізде тізімде бар обалар, бұлар мемлекет қорғауында. Қазіргі мына табылып жатқан обаларды біз енді осы Панфилов ауданында биыл арнайы мониторинг тобы жүр. Сол мониторинг тобына осы жаңағы GPS координаттарын беріп, осы жерге келіп, бұны арнайы тізімге алу жұмыстары жүргізіледі. Тізімге алынғаннан кейін бұл міндетті түрде мемлекет қорғауына алынады. Бұны алдымен біз енді мемлекет тізіміне алғаннан кейін барып, облыстық бюджеттен жаңағы қаржы сұрап, егер де бұл археологтарды алып кетіп, бұл жерде жақсы дүние шығады деп отса, онда бұл жерде жаңағы қазба жұмыстарын жүргізу мүмкін. А құжаттар енді ол, біз арнайы топ кеп бұл жерге экспертизасын жасап, жаңа лицензиясы бар археологтар экспертизасын жасап, бұл осындай дәуірдің осындай сақ қорғаны ма, жоқ түрік қорғаны ма, оны олар уже экспертиза арқылы біз мемлекет тізімге алмақ болады. Сапар барысында тастағы суреттерді бүлдірген жайттар жиі кездесті. Мәселен, петроглифтердің қасында өз есімдерін жазып қалдырған екен. Бүгінгі күннің бұл батырларына жаза қолданылуы керек. Өйткені құнды жәдігерге нұқсан келтіру тарихты қорлаумен тең. Жабайылық деп айтамыз. Бұл ата-бабамыздан қалған, нешеме жыл, нешеме ғасыр болған тарихи құндылықтар, тарихи жәдігерлерге қастық жасау, оны жою. Енді барып тұрған ол өресіздік, надандық деп білемін. Жаңағы вандализмге жатқызуға болатын шығар ма? Солай ма? Вот сондықтан жаңағы ондай да тарихи жәдігерлерге қастық жасаған, соны бұзған, қасақана жойған адамдарға заң жүзінде шара қолданылу керек деп ойлаймын. Сөйтсек, біз мына ата бабадан қалған тарихи жәдігерлерді кешегі ғасыр емес, мың жылдық дәуірлік жаңағы құнды жәдігерлерімізді сақтап келер ұрпаққа бере аламыз. Петроглифтер бұл біздің тастағы тарихымыз. Құнды жәдігерлер әлі күнге дейін өз құндылығын жоғалтқан жоқ. Керісінше, зерттеушілердің қызығушылығы артып келеді. Қымбатты көрермен, келіп көрдің келесі санда тағы бір келі мекенде көріскенше. Аман, сау болыңыздар!